6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Сәлеметсіз достар. Бүгінгі күнім керемет басталды деп айта алмаймын. Үйткені әжем таң атпастан оятып, жетшелпек таратуға жіберді. Енді жүрісім нау, қай үйге кіретінді білмей. Неге десеңіздер, үйткені ауылда қақпалар тұрмақ есіктеріне дейін ашық тұрады. Менде жеті ақ шелпек, бәріне жетпей қала ма деп қорқам. Жарайды, мен кеттім. Мә, әжем беріп жіберді. Сенің атың Қасым болды ғой. Көп қақпалы үйде тұрады екенсің. Мені неге сонша келеке мазақ еткенді жақсы көресің? Осы сұрақты қойсам, мұрнымды бет қылатын шығарсың. Қой, жөніме жүрейін. Көргім келмейтін адам неге осы алдыңда көлбең деп шыға береткен? Қаланың балалар қу болып төшеді. Рас екен. Әдей мен үй жағымда жүрген қарыш. Тұрған жерінде мұрныңды бет қылсам ғой шіркін. Бірақ сосын әкемнен таяқ жейтін шама жоқ. Жарайды. Мен кеттім. Ас болсын. Тие берсін дейді. Ақымақ. Өзінше ақымақ деп қояды. Кім өзінше ақымақ дейді? Ақымақ. Ирасыл? Ау, әже. Неге қайны елмей жатқан шайынек қысап бұрқылдап жүрсің, балам? Жаңа бір қызық болды. Шелпек таратайын деп шығып едім. Барлық үйлердің қақпалары есіктеріне дейін ашық тұр. Қай үйге кірерімді білмей қалдым. Ой, балам ау, ашық тұрған үйлерге кезек-кезек кіре бермейсің бе? Иә, деп. Солай істегім де келді. Бірақ қалада анам шелпек таратуға жібергенде, көршілеріміз жоқ, үйімізде нан бар деп есіктерін тарс жабатын. Ой, қалалықтар ғой ол, қалалықтар. Әже, шай ішейікші енді. Жүр ғой, жарығым. Жүр. Атасы, сен де кел, шай ішейік. Сосын ханшайымды тұтқынға алады ғой. Әкесі қызын алып берген адамға бүкіл байлық. Ой, ой, бала деген осынса жүзейсіз болам екен құлым ау. Байқасаңшы ба. Я сосын, ары қарай не болды балам? Сосын ханшайымды ежүрек жауынгер құтқарып алады. Ай, жарығымсың. Кешім өңгілді, ескертпей. Ойбай. Ой, ой. Ой, не болды сендерге бүгін, а? Әй, осы үйге біреу асық біл жеткен сияқты. Иә. Сұртып ал енді анауыңды. Мә. Шай іш. Шай іш, балам. Құрметті көк жылқының иесі, сіз дәл қазір не істеп жатырсыз? Мен қазір шай көлігімнің тырнағын тазалап, енді мына ер тұрманын ретке келтіріп жатырмын. Немене? Жылқыда тырнақ? Иә, жалғаның тұяғын тазалап, жұқартып отырсаң, жүрісі ширақ, қадамы нық болады. Мәссаған, достар, сіздер жылқыда тырнақ болатын естіп бедіңіздер? Ата, ер тұрман деген немене? Ер тұрман деген мені мінау, атқа мінуге арналған жабдық. Бұл қолданыс аясына байланысты, үлкен ер, жігіт ер, бала ер, әйел ер боп бөлінеді. Мынау қазір жігіт ер. Түсіндің бе? Иә. Ал үзеңгі деген немене? Ал үзеңгі бұл атқа міні үшін, сонсоң аяқты қос аяқты тіреп, аттың үстіне нық отыру үшін, тебіні үшін керек құрал мынау. Ата? Ау? Жылқыны ертеп болған соң мен мінсем бола ма? Әрине болады, балам. О. Кел. Ха, чу, чу. Жүр. Жүр. Чу, чу, чу. Жүр, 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 жүр. Ай, батырмай. Ашамайға да менімге жарап қапсың ғой сен.
Ата, ашамай деген немене? Ашамай деген, қазір кезде ұмытылып бара жатқан біздің ата дәстүріміз. Бала есейіп бер жеткеннен кейін, ата-анасы бәсіреге ашамай жасатып, балаға сыйлайтын болған. Енді баланың аяғы қысқа болғандықтан ашамайда мынау үзеңгі деген болмайды. Жабағы жүннен жасалған терлік пен тоқымда сәнделіп, кестеленіп жасалады. Ал енді ашамайға мінуге жарап қалсын деген сөз, ер азамат болып атқа мінуге жарапсың, есейіпсің, бой түзеп қапсың деген сөз. Ата, сіз дәстүрді жаңғыртқыңыз келмей ме? Сөз тапқанға қолға жоқ. Бол айналайын. Саған арнайы бәсіреңе ашама жасатып, өзім сыйлайын. Кәл, жүр. Жұман атай деме, атам не істінде бедім, шата алмамасын, керек. Әкеме 13-ші кілтті бері тұрам деген екен. Үйде су ағатын кранды жөндеп жатырмыз. Атам үйде жоқ, қайда кеткенін айтпады. Ол кілттің қайда тұрғанын мен білмейм, өзі келгенде береді. Ерасылтай? Ау, ата. Біреу келді ме? Жоқ, ешкім келмеді. Телефоннан видео қарап отырғаным ғой. Ау. Неге өмір бірден егі орнамында жүрем? Егер өтірігім ашылып қаса, ұят болайын деп тұр. Ауылдың бәрі еститін болды. Негізі, кешірім сұрауға барған адам едім ғой. Неге, Ерасыл? Неге? Онда қазір барып кешірім сұраймын. Бәрін айтамын. Кілтті әдейі бермегенімді, ақымақ дегенге ашуланғанымды, сосын кешірім сұраймын. Жоқ. Кішкене батылдық жинап алайын. 5 минут. Жоқ, сосын барармын. Сол кешірімді сұрамай қойсам қатет? Бәрі оны ешкім білмейді ғой. Ерасылтай, кеш батқанда жалғызың не істеп отырсың балам? Әже, не ғой? Айта ғой. Сіз естіп қойдыңыз ғой, ә? Нені? Нені естігің керек? Мен бағанадан бері айтып отырған әңгімемді естіп қойдыңыз ба дегенім ғой? Мен нені естігің керек? Ештеңе естіген жоқпын. Жай, ештеңе. Әже, сізден бір нәрсе сұрасам бола ма? Екі нәрсе сұрай ғой, балам. Қатырас, әже. Бірінші кешірім сұрасам ол, әлсіздікке жатама? Тіпті сен кінәлі болмай тұрсаң да. Жоқ балам, бірінші болып кешірім сұрау. Ақылдылыққа, адамгершілікке жетеді. Ол кім сенен бірінші болып кешірім сұрамай жүрген? А, ешкім, мен өзім ғой. Сен? Сен бірінші болып кешірім сұрауың керек пе? Иә. Баламау, сен сол кешірім сұрамақты күлі, кешірім сұрайын деген сөздің өзін айталмай отырсың ғой. Батылдырақ болсаң шын жігітсің ғой. Әже, менің атам сияқты болғым келеді. Ну енді атаңа ұқсағың келгені дұрыс қой әрине? Иә, ол кісі сіз кінәлі болсаңыз да бірінші болып кешірім сұрайды ғой. Баламау, мен негізі мана осы жерде жалғызың сөйлесіп отырғанда естіп қалған бәрі әңгімеңді. Негізінде кешірім сұрағаның ешқандай айып жоқ. Бірінші болып кешірім сұрасаң, ол тіпті жақсы. Ей, қылдым сол, келе алыш. Рахмет сол. Ерасыл! Ай, Ерасылтай! Қайда жүремін? Ау, әже. Бер кел бар. Мына саумалды анау ауылдың шетінде тұратын Самал апа бар. Соған апарып берші. Кішкене ауырын қырық қапты. Әже, мен ол кісіні танымаймын ғой. Үйін де білмеймін.
аласы сарғақ балы үй ғой. Сарғақ па тек сол сама бапаның үйінде ғана бар. Жарайды. Байқап жүр төгіл өне. Аха. Құлап қалма, көзіңе қара. Өтірге айтудың жақсы емес екен білесің бе? Әлде қалалықтардың үйреншікті әдеті ме? Не деп тұрсың? Үйге Жұман ата келді. Бағана мен барғанда ешқайда кетпеген екен. Үйде болыпты. Ал сен маған не дедің? Маған самал апаға саумал апарып беру керек. Үйі қай жақта көрсетіп жіберіңдер. Осы көшемен тік жүре бер. Көше біткен соң оңға бұрыл. Жарайды, рахмет. Қаппәлем, көрсетемесіндерге. Мен алдап өтір жол айтқандарын қараш. Нем бар еді менде олардан сұрап. Аға, сізге не болды? Не істейсің? Одан әрі мазақтайсың ба? Көшенің шет жағындағы бос жүрген иттердің ісі ғой. Аға, біліп жүріңізші, көшенің аяқ жағында қаңғыбас иттер көп. Айналып өтеміз. Қарасаңыз төте жолды көрсетейін. Жоқ, рахмет, келесі жолы көрсетерсің. Сенің атың кім? Қанат. Мен атым Ерасыл. Білемін. Бұл ауылда бәрі мен таниды. Мен бірақ ешкімді танымаймын. Неге олай екен? Ауылда бәрі бір-бірін таниды. Жаңадан адам келсе, бірден біліп қоямыз. А, солай ма? Жарайды онда, мен әжем іздеп қалған шығар. Сау бол. Бер кел. Ой, бұл. Ана банкыңды төменге қой. Сынғаны дұсты неге көтеріп жүрсің? Не ғой, самал апаға, саумал апара жатқам, иттерден қашамын деп сындырып алдым. Ұрыспаңыз шәже. Жарайды, іштің етпейді ба. Сен ана қасымға мен үйде жоқ деп неге өтірік айттың? Таңертең шелпек таратуға шыққанда ол мен ақымақ деді. Содан сазайын тартсыншы деп едім. Балам, бәйгеден келген тұлпарды қай айғырдың тұқымы деп сұрайды, қай биенің тұқымы деп сұрамайды. Сен менің тұңғыш немеремсің. Мені ұятқа қалдырдың. Екінші рет олай істеме. Жарай ма? Жарайды, мен үшін үлкен сабақ болды. Кел ғой балам, отыр шайықшы. Кел. Оу, мынау қай бала, кел. Кел ғой, төлет. Ассалаумалейкум, ата. Алейкум ассалам, молда бол. Е, сәлеметсіз бе, апа? Отыр ғой, жаным. Шай іш кел. Отыр. Е, қайдан жүрсің? Бағана Ерасыл ағаның телефоны көшеде түсіп қалыпты, соны алып келдім. О, бәрекелді. Рахмет, балам, рахмет. Отыр да шай іше ғой, кел. Е, шынында да мен телефон. Рахмет. Рахмет саған. Шай іше ғой. Кеш жарық, достар. Ауылдағы соңғы екі күнім бір түрлі өтті. Неге деп сұрамаңдаршы? Шынымен өзімде кінәлі екенмін. Ақмақ десе ақмақ болып қалмаймын ғой. Одан да барып кешім сұрайын. Бірақ қорыққаннан емес. Өй, не істеп тұрсың? Атам бағанағы 13-ші кілтті алып кел деп жіберді. Қызық. Атаң бағына өзімен бірге алып кеткен болатын. Солай ма? Онда ұмытып кеткен шығар, мен кетейін.
көңілсің ғой балам. Кешірім сұрай алмадың, е? Сұрай алмадым. Ол да сұрамады. Сұрамады. Керісінше ұрсып кетті. Қасым мінезі сондай. Бір беткей. Бірақ ақылды тентек. Ақылы болмаса, алдыңы өзі келер ме? Екеуміздің де батылымыз жетпеді. Іштің етпейді. Әлі жүзірі тұрсып, жүзірі татуласасындар. Әже, қасым мені кешірмей қоса ше. Сосын балалармен бірге ойынға қоспай қойса. Сен бірінші кешірім сұрап көрсеңші. Сосын арғай шешім шығара жатасың. Сөйт жереме? Неші қолдым сол. Онда қасымнан кешірім сұраймын. Қасым, кешірші, осылайды осылай деп бәрін түсіндірем. Жоқ, ол мен кешірмей қойса ше. Неге сонда қорқақпын? Ақымақ деші, ақымақпын ғой. Қалғай балам, бүгін саған хабарласуға мүлдем уақытым болмады. Ренжімес? Жақсы анашым, бірақ өзім жерсін бе жүрім бе сондай бір нәрсе болып жүр. Сен атаңның жанында жүрем деп, атаң сияқты сөйлейтін болсаң ғой өзің. Атам сияқты бол алсам ғой. Анаңа ештен айтқың келмей ме? Кім ренжітті? Бір ренжітті ма сені? Онда сен бізді сағынған шығарсың, ә? Онда ертең хабарласамыз. Сау бол. Сау болыңыз. Достар, сендермен сырымды бөліспесем болмайды. Екі күн қатарынан қателік жібердім. Тіпті бүгін кешім сұрауға да батылым жетпеді. Ана Самал апаның сау малында үйіне жеткіз алмадым. Болды, ертеңнен бастап еркелікті қойып, өзгеремін. Сау болыңдар. Yeah.